Кентау қалалық мемлекеттік кірістер басқармасы облыстық ішкі істер департаментімен және жеке сот орындаушыларымен бірігіп автоураган арқылы рейд жұмыстарын жүргізді. Рейдтің мақсаты көлік салығын төлемеген жүргізушілерді анықтап түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Автоураган қызметі арнайы бейне камера арқылы берешегі бар жүргізушіні анықтауға көмек береді. Рейд барысында берешегі бар бірнеше тұрғын анықталып төлемеген жағдайда қандай салдарға алып келетіндігі ескертілді. Бүгінгі рейдтік іс-шараның ең басты мақсаты көлік салығы бойынша төленбеген борышкер қарыздарды өтеп, сол салық төлеушілермен жұмыс жүргізу. Бүгінгі таңда 2020 жылға төленбеген көлік салығынан қарыз сомасы 120 миллионды құрап отыр. Сол бойынша жаңағы департамент полиция бар, жеке сот орындаушыларымен бірігіп бүгінгі рейдтік іс-шара ұйымдастырып жатыр. Бұл жерде ең басты мақсат жаңағы қарыздарды өндіру болып отыр бізде. Енді ол қарыздары төленбей жатқан жағдайда жеке сот орындаушыларға салық бұйрығы өткізілетін болады. Сол бұйрық бойынша жаңағы шаралар қолданылады. Е-салық азамат деген салық мобильдік қосымшасы іске қосылды 2020 жылдан бастап. Қазір ол салық е-салық азамат приложениесі арқылы салықтың берешектері бар жоғын тексеруге болады. Жаңағы жеке кәсіпкер болған жағдайда да салықтық төлемдерін алдын ала көріп, солымен төлеуге болады. Алдыңғы келе жатқан салық төлемдері де көріп тұрады ол жерде. Қазір енді түсіндірме жұмыстары жүргізілуде. Салық төлемге бүгінгі салық мобильді қосымшасын жүктеп жатыр. Қазіргі енді сол рейдтік шара нәтижесінде төленбеген салықтар анықталып төленуде. Мына Кентау қаласының тұрғындары азаматтарына айтатынымыз, бүгін 21 мамыр 2021 жылы Кентау қаласын Кіреберіс жерінде мынау мемлекет тарапынан ішкі істер департаментінің жол полиция қызметкерлері, яғни автоураган экипажы және Кентау қалалық салық комитетінің басқармасы қызметкерлерімен және сот орындаушылар, жеке сот орындаушылар тарапынан қазіргі рейдтік шара ұйымдастырылып Кентау қаласына жүргізілді. Бүгінгі таңда құрметті Кентау қаласының тұрғындарын, азаматтарын айтарым, мына шығып жатқан мәселеміздің осындай дәрежеге жетуінің салдары, яғни азаматтардың өзінің жәнедегі борыштарын Қазақстан Республикасының азаматы ретінде мына салық басқармасының тарапынан да ескерту хабарламалары жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда біраз азаматтар өзінің көлік салығын төлемеуде, мемлекетке жәнедегі айыппұл салынған жәнедегі айыппұлдарын төлемеуде, сондай секілді осындай нелерге тап болуына байланысты осындай шараларға шығуға мәжбүрлеп отыр. Сол себептен құрметті Кентау қаласының тұрғындары, азаматтарына айтарым, мына көлік салығын, айыппұлдарыңызды және мемлекет тарапынан төленетін ақылардың бәрін уақытылы төлеп тұруларын сұраймын. Себебі егер уақытылы төлемеген жағдайларыңызда көлік салықтарын, жер салықтарын және айыппұлдарыңызды төлемеген жағдайда салық комитетінің тарапынан өсімпұл өскен жағдайда мәжбүрлі түрде жеке сот орындаушыларға атқарусын өткізуге міндетті болады бұл кісілер мемлекет тарапынан. Сол себептен жеке сот орындаушыларға түскен жағдайда жеке сот орындаушылар өздерінің тарапынан ескерту хабарламаларды бергеннен кейін сіздердің жылжитын жылжымайтын мүліктеріңіз, банктік есеп счеттарыңыз және үлкен қомақты суммадан үлкен сомалардан болса Қазақстан Республикасынан тыс шығуына тыйым салынатынын ескертеміз. Сол себептен осындай іс-әрекеттерге тап болмауына байланысты өздеріңіздің Қазақстан Республикасының азаматы ретінде уақытылы салықтарыңызды жалтармай, айыппұлдарыңызды уақытылы төлеп тұруларыңызды сұраймыз.